Өңірдегі студенттердің қатары шетелден келген жастармен де толығуда. Былтыр күзде Қытай және Моңғолия мемлекеттерінен 50-ден астам қазақ келді. Жастар қазір Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің дайындық курсынан өтуде. Олардың оқу, жол, жатын орындарына жұмсалатын шығындарды мемлекет қаражаты есебінен өтеледі. Бұл жастар болашақта Қазақстанның гүлденуіне үлесімізді қосамыз деп отыр. Олармен әріптесім Берік Қасен жүздесті. Лук, марков, свекла. Қытайдан келген қандасымыз Бағдар Асқарбекқызы бүгінде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің Foundation факультетінде білім көкжиегін арттырып жүр. Талапты бойжеткен күзде дайындық курсына жазылып, орыс тілін меңгеруге ден қойған. Себебі біздің қоғамда осы тілге деген қажеттілік өте жоғары. Бағдардың айтуынша, қазіргі таңда аспан асты елінде 2 миллионнан астам қандасымыз тұрады. Олардың барлығы ата салтын берік ұстанады. Ұлтымыздың дәстүріне қытайлықтар да қызығады екен. Біз туып өскен қазақпыз, негізі басқа ұлттың мәдениеті бізге тым әсер етпеген. Баяғы сол қазақтың көшпелі мал шаруашылық өңірі. Қазақтар әлі де көшіп қонып жүр. Өз мамандығымыз бойынша жақсы тәрбиеленсек, сосын үлестер қосамыз әрине, ондағы келгісі келген азаматтарды да жетеле жүреміз. Қытайдан Қазақстанның солтүстік аймағына оқуға келген 30 студент кириллица әріптерімен жазуды енді ғана үйреніп жүр. Себебі Қытайда қазақтардың бәрі төте жазып үйренген. Ата жұртын аңсап келген бұл жастар кіндік қанымыз өзге елде тамса да, жанымыз қазақ, жүрегімізде қазақ деп соғады дейді. Қазақстан бұл отаным сұрасаң, отыменен сұм көңілді жұбатам. Мұқағали Мақатаев айтқандай, менің дағы бір бақытым бұл отан. Өз отбасымда 6 адам бар, атанам, 3 бауырым бар. Сол бауырларымда негіз осы Қазақстаннан оқуды қалайды. Жарғанат Қинауқан Моңғолиядан елге оралған. Ол Мағжан, Ғабит және Сәбит сияқты ақын жазушыларға ұқсағысы келетінін айтты. 14 жасынан өлең шығарады екен. Жарғанат Қинауқан аяқтан нықтырып алған соң, іні қарындастарын атамекенге міндетті түрде ертіп әкелмекші. Негізі шетелден оралған қазақ жастары мемлекет тарапынан жағдайдың жасалып жатқанына дән риза. Қазір бізде 54 адам сол грантпен оқып жатыр. Шетелден келген азаматтар, олардың 30-ы Қытайдан келген, 23-ы Моңғолиядан келген, бір адам Россиядан. Үкімет өз мойнына алып отырғаннан кейін бұл азаматтардың оқу құны түгел мемлекет есебінен жүріледі. Содан кейін бұл балаларға стипендия төленеді сол 9 ай бойы тыңдаушыдан. Және де елге барып келуге бір рет жол ақысы төленеді. Шеттен келген қазақтардың басым көпшілігі ата жұртында қалуды аңсайды. Кейбіреуінің Қазақстан Республикасы азаматтығын алу жөнінде ықтияр хаты бар екен. Елімізде шетелде білім алғысы келетін жастардың да қатары артып келеді. 2016 жылы 300-ден астам солтүстік қазақстандық жас шетелге оқуға түсті. Елизавета Бобулева Қытайдағы Пекин өнер академиясында оқиды. Мен Қытайдың жоғары оқу орындарында берілетін білім сапалы деп есептеймін. Бірақ ол елде қалу ойымда жоқ. Қазақстанға оралып, жалақысы жоғары жұмысқа орналасамын деген үміттемін. Елизавета Бобулеваның айтуынша, Қытайда оқып жүрген қазақстандықтар өте көп. Жерлестеріміздің біразы отанына оралмақшы. Берік Қасен, Жұлдызбек Ермұқанов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.